тұрғындардың әл-ауқатын көтеру, оларды баспанамен қамту мемлекетіміздің алға қойған айқын мақсаттарының бірі. Қазір таңда мемлекет оларды ескере отырып түрлі бағдарламалар ойлап тапты. Олардың ішінде жалғыз басты аналар, көп балалы аналар немесе мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да арналған бағдарламалар бар. Ал үй кезегінде тұрғандар уақыт сағаты келгенде баспаналы болмақ. Армысыз эфирде Базарназар бағдарламасы. Шымкенттік үй кезегінде тіркелген, оның 2000-ға жуығы ата-ананың қарауынсыз қалғандар. Осал топтағылардың саны 14 мыңнан асып жығылса, оған 6774 көп балалы отбасыны қосыңыз. Ал баспаналы болсам деген мемлекетті қызметкердің саны 20 мыңға жуық тапты. Ал 27 азаматтың үйі авариялық деп танылып, кезекке қойылған. Бұл азаматтарды тегін тұрғын үймен қамту кезек күттірмейтін мәселе. Жыл сайын мыңға жуық пәтер таратылса, кезектегілерді түгелімен қамтуға 40 жыл керек ап. Сондықтан болар, билік түрлі бағдарлама арқылы баспанамен қамтудың алгоритмін ойлап тапқан. Мәселен, ипотека, арендалық баспана, қызметтік тұрғын үй. Атап айтар болсақ, 5-10-20, яғни шаңырақ бағдарламасы, 7-20-25 және бақытты отбасы 2-10-20 бағдарламасы арқылы кезекті жылжытудың оң тәсілін тапқан. Жеті 20-25 ипотекалық бағдарламасы бойынша тұрғын үйді қалай алуға болады? Бұл бағдарламада қазіргі уақытта займ бойынша 7% төмен мөлшерлемемен ең тиімді ипотекалық бағдарлама ретінде саналып отыр. Бастапқы жарна тұрғын үй құнының 20% құрайды. Астана, Алматы, Ақтау, Атырау және Шымкент қалалары үшін тұрғын үйдің максималды құны 25 миллион теңге болуы шарт. Займды өтеу мерзімі 25 жылға дейін ұзартылған. 7-20-25 бағдарламасы бойынша несие алу үшін жеке тұлға бірнеше талаптарға сай болу керек. Ол Қазақстан азаматы болу міндетті. Меншік құқығындағы тұрғын үйдің болмауы, кәсіпкерлік немесе еңбек қызметінен тұрақты расталған кірістің болуы, ипотекалық несиелерінің болмауы шарт. Осы талаптарға сай болсаңыз, баспаналы болу бақыты сізге де бұйырып тұр. Тұрғындар үшін ең тиімдісі 7-20-25 бағдарламасы дейді мамандар. Еліміздің тұңғыш президенті елбасының тапсырмасымен 2018 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық банкі 7-20-25 ипотекалық бағдарламасын әзірледі. Бұл бағдарлама тұрғындардың көпшілігіне бастапқы нарықпен 25 жыл мерзімге тұрғын үй құнының 20% бастапқы жарнасымен жылдық 7% мөлшерлемесімен тұрғын үй сатып алуға мүмкіндік беріп отыр. Сонымен қатар 2021 жылы Нұрлы жер бағдарламасының несиелендіру бағыттары бойынша азаматтарды тұрғын үймен қамту үшін бақытты отбасы бағдарламасына 5 миллиард 250 миллион теңге, 5-10-20 яғни шаңырақ бағдарламасына 20 миллиард 854 миллион теңге, 7-20-25 бағдарламасына 1 миллиард 266 миллион теңге жұмсалмақ. Тұрғын үйге мұқтаж азаматтардың мемлекет тарапынан тұрғын үй мәселесін шешу негізгі екі жолмен шешіледі. Ең бірінші жол бізде кезекке тұру арқылы сатып алу құқығынсыз арендалық үйлер алу. Екінші жол ол жеңілдетілген несиелер бағдарламалары. Бүгінгі таңда бірінші жолмен кезек ретімен дегеніміз бүгінгі таңда қаламызда 42 мыңнан астам азамат тұрғын үй кезегінде тіркелген. Бұл тек қана кезек ретімен электронды ЕГОВ кілті арқылы, ЕГОВ порталы арқылы күні-түні көре алады, қай кезекте екен, кім алдында, кім артында екен. Ол жерде жылжыту мүмкіндігі жоқ, тек кезек ретімен шешілетін сұрақ. 2020 жылдың өзінде 692 пәтер берілді осы азаматтарға. 2021 жылы март айының соңына дейін, наурыз айының соңына дейін 976 пәтер, оның ішінде 676-сы жаңағы кезекте тұрған азаматтарға беріледі. 300 пәтер жастар, жұмыс істейтін жастар бағдарламасы арқылы беріледі.
Екінші жолы не жеңілдетілген несиелендіру бағдарламалары Қазақстан Республикасы нұрлы жер бағдарламасы аясында бірнеше бағдарламалар қарастырылған. Оның ең бастысы, ең тиімдісі бақытты отбасы дейміз. 2% несие 20 жылға беріледі. Бұл бағдарламаға 3 санаттағы азаматтар қатысылады. Толық емес отбасы, көп балалы отбасылар және мүгедек баланы асыраушы отбасылар 3 санаттағы азаматтар қатысады. Бұл отбасы банк арқылы өтінімдер қабылданады, сол отбасы арқылы несиелендіріледі. Екінші, кезекте тұрған азаматтарға тағы да бір пилоттық режим, пилоттық негізде жаңа жоба іске қосылды. Ол шаңырақ деген бағдарлама, яғни 5-10-20, 5% 10 бастапқы жарна 20 жылға дейінгі несие. Бұл бағдарламаға кезекте тұрған барлық азаматтар қатысылады. Ең басты шарт кезекте болу және өзінің төлем қабілетін растау банкте. Басқа санатты азаматтарға 5-20-20 бағдарламасы қарастырылған. Бұл жерде, яғни, бұл да 5%, бірақ бастапқы жарнасы 20% құрайды 20 жылға. Яғни одан басқа 7-20-25 бағдарламасы бар, яғни 7% 20 бастапқы жарна. Осы бағдарламаларға қала тұрғындары қатыса алады. Бұл бағдарламаларға арнайы Шымкент қаласы әкімінің тарапынан үйлер салынып жатыр, осы бағдарлама сатылсын деп. Биылдың өзінде шаңырақ бағдарламасына 1728 пәтер, 27 тұрғын үй салынады деп күтіп отырмыз. Осы 21 жыл салынып пайдалануға беріледі. Оны жаңа отбасы банк арқылы шаңырақ бағдарламасы арқылы алуға болады. Бақытты отбасы бағдарламасы арқылы баспаналы болған жанның бірі Айнур Искакова. Ол осыдан 5 ай бұрын қоныс тойын тойлап 3 бөлмелі пәтер иесі атанды. Үй кезегіне 2019 жылы тұрып, арнайы бағдарламаның арқасында ерте баспаналы болу бұйырыпты. Мен үй кезегіне 2019 жылы көпбалалы отбасы ретінде тұрғанмын. Осы бағдарлама 2020 бағдарламасы бақытты отбасы, сол 2019 жылдан басталған. Бірақ дегенмен мен 2020 жылы қатысып, жолдамамды алып, банктен төлем қабілеттігімді растап, 2% деген жылдық пайыз 2% мөлшерінде бастапқы жарна 10% 20 жылға дейін деген бағдарламамен алдым. Енді бұл жерде айта кететін, бастапқы жарнада 1 миллион теңге әлсіз топтарға арналған әкімшілік тарапынан қайтарымсыз көмек ретінде берілді. Бағдарламаның өзі негізі тиімді, негізінде бұл бағдарламада өзі қалаған төлем қабілеттік растап болғаннан кейін қалаған үйіңізді алсаңыз болады дейді. То есть нарықтағы бірінші үйден, бірінші нарықтағы ма, жоқ қолданыстағы пәтер ма, жер үй ма. Енді былтыр 2020 жылы жер үйлерді қарастырдым, так как көп балалы болғаннан кейін жер үй алсақ па деген ой болған. Енді сол жер үйлер қымбаттап кетті. Енді әкімшілік тарапынан мына нарықтағы бірінші үйлерді күтіп, соны осы үйге қол жетімді болғаннан кейін алдық. Алайда судай жаңа пәтерінде қысы бойы жаурап шықтық дейді үй егесі. Себебі жылудың қысымы аз екен. Оның үстіне жылыту жүйесі стандартқа сай орнатылмағанын айтып қалды. Жаңа үйлерде өзінің ахаулары шығып жатыр. Мына өзі немене дейді? Испытательный не қыстан өтіп жатырмыз ғой. Жылу жүйесі сол жылу жүйесі мынау проекті көп жерде ахаулар болып шығып жатыр. Қарастырмаған есепке ескерілмеген нәрселер көп шығып жатыр. Біріншіден бұл жерде енді үш құрылыс басқармалы құрылыстар үй соққан 8 домдан үйден соның ішіндегі City Строй біз иелі болып отырған. На жылу жүйесін, үйге кірген жылу жүйесі нақты дұрыс қарастырылмаған деп біз тұрғындар бір шешімменен арыз жолдағанбыз. Әкімшілік тарапын Айтеновтың атына
жеке өзі қарастырылсын, Қаратау әкімшілігіне бұрмасын деп өзім өтініш ретінде. Бұл коллективный письмо. Сосын құрылыс басқармасы Ахметовке де жолдадым. Содан кейін Қуатшылуға да, басшысына да жолдадым. Қалғаны енді нау ТО Сити Стройдың баш Ахмет фамилиясы есімнен шығып тұр. Сол басшысына да жолдауға қалды енді. Енді жауаптарын күтіп тұрмын жіберген мекемелерден. Бұл жерде бұл жылу жүйесі. Өйткені жылу жүйесінен мысалға 8 үйдің мысалы жылу жүйесін жіберген кезде, отопление қуат жылу жіберген кезде, бұл жерде общий домовой счетчик деген болады екен. Сол қосылмаған. Соответственно, біздерге есептеп, общий установленный есеппенен бізге есептеп берді. Бұл жерде өте қымбат болып шықты. Конечно, бұл жерде енді ауызша айтылып жатыр, перерасчет жасаймыз, қайта есептейміз, счетчиктарды қосамыз деп айтуын айтып жатыр. Но ескерттім ол мекемелерге перерасчет дегеннен де бас тартудамыз. Себебі ноябрь-декабрь айында дәл қазіргі сапамен перерасчет болмайды екен деп жатырмын. Өйткені қазір енді сол кездегі сапа, қазіргі сапа мен ол кездегі сапа жылу берілген дым сәйкес емес та. Бұл жерде тек қана айқайлаумен болды, акті толтырып қыздырдық. Көршілер осы жерге шақырып, Қаратау әкімшілігінен де, жаңағы Сити Стройдың главный инженерінде де, бұл жерде и қуат жылудың не адамдарымен осы жерде бірге тұрып, көріп, действительно, мына жерде жылу келіп жатыр, келмей жатыр, себебі қай жерде, қате қай жерден кетіп жатыр деп соны актіге түсіргіздіргеніміз бар. Бұл тек қана 144-145 үйдің деп айтпай қойын, бұл жерде жалпы 144-тен басталып, 151 үйге дейін осындай проблема бар жылу жүйесінде. Айта берсе, мәселеге толы жаңа баспаналардың шешілмеген түйткілі толып жатыр дейді қоныс иесі. Мұндағы тағы бір мәселе автокөлікке арнайы тұрақта қарастырылмапты. Салдарынан зардабын есік алдындағы көгалдандырылған аймақ көріп жатыр дейді. Ал жауаптылар болса, тұрғын үй жанынан уақытша автотұрақ қарастырып береміз деп қысқа ғана жауап қатыпты. Бұл орайда мемлекет жастарды да назардан тыс қалдырмады. Ол үшін жастарға арнап нұрлы жер бағдарламасы аясында сатып алу құқығынсыз пәтерлер беріп жатыр. Биылдың өзінде Шымкент қаласында 300 азамат осындай пәтерлерге ие болады. Ал жылдың соңына дейін тағы 600 азаматты уақытша пәтерлермен қамту жоспарланыпты. Жұмысшы жастарды баспанамен қамту 2020 жылы басталды. 904 пәтер 29 жасқа дейінгі жұмыс істейтіндерге үлестірілген. Ал биыл 300 жас баспаналы болады деп күтілуде. Ол үшін қаңтар айында құжат жинау науқаны өтті. Нәтижесінде 3600-ден аса азамат сатып алу құқығынсыз баспаналы болуға ниет білдіріпті. Оның қорытындысы наурыз айында белгілі болады дейді мамандар. 2021 жылы жоспар бойынша 300 жастарға біздер пәтер береміз деп жоспарладық. 25 қаңтар айының 25-27 аралығында біздер өтінім қабылдадық. Бас аяғы 3648 өтінім қабылданды. 300 пәтерге қазір зерделеу жұмыстар жүргізіп жатыр. 300 пәтер ол бізде жаңа Тұрлан, Тұран және Асар 2 мөлтек аудандарындағы жаңа салынған үйлер. Бағдарлама бойынша нәтижесін шығаруға 31 жұмыс күн берілген, яғни 12 наурыз күні біздер нәтижесін жариялайтын боламыз. Бұл бағдарламаның ерекшелігі, бұл электронды түрде өтінімдер қабылданды. Бұған арнайы әкімдік тарапынан Шымкент баспана ақпараттық жүйесін құрдық. Шымкент баспана нүкте кезет деген. Сол жерде жастар өз өтінімдерін берді. Ол жерде бірден өтінім берілген кезде жастар өзінің қандай бал алғандығын туралы мәліметті бірден ала алды. Яғни бұл бағдарлама, бұл конкурс, бұл балдық негізінде болады. Бал ол бірнеше критерийлерге байланысты, яғни жастар отбасы құрғанда 5 балл беріледі, әр баласына тағы да балдар беріледі. Сосын Еңбек министрлігімен бекітілген 100 аса қажетті мамандық иелері болса, оған бірден 10 балл беріледі.
Одан қалды жаңағы мемлекеттік қызметші ретінде егер жұмыс істейтін болса, ол кісіге 5 балл тоже береді. Әр жыл өтіліне бір балдан қосылады әр жылына. Сосын жеке жетістіктері жастардың, егер олар жаңағы уже жұмысында көзін жұмысын көрсетіп, ерекшеленіп неғып атса, жаңа мақтау ағаздары, грамота, сертификаттары болатын болса, оған да біз арнайы бал, 2 бал береміз. Сол кім көп бал жинайды, көп бал жинаған 300 адам пәтерлерін ие болады. Биыл құжатты қаншадан тапсырды? 3600, бүгін 300 пәтерге өте үлкен конкурс болды, 3648 адам тапсырды, яғни кемінде бір пәтерге 13 адам. Шымкент қаласы елімізде айлық жалақысы көрсеткіші жағынан ең төмен аймақ болып есептеледі. Сондықтан 3-ші мегаполис жастарының жалақысы 100 мың теңгеге әзір жетеді. Осыны ескерген тұрғындар көптеген жастардың баспаналы болуға мүмкіндігі жоқ екен айтуда. Бір жерде оған бар, бір жерде оған жетпейді даже. Біреуде 80 мың, біреуде 60 мың айлық. Біреу грузчик істейді, әр жерде әртүрлі жұмыс істейді. Жұмыс істегенде байланысты. Семейный положениесіне қарай негіз ыңғайлы былайша төлеп тұруға. Біріншіден кредиты у всех, сами знаете, коммуналки, продукты сами по себе мысалы қымбат қой. Ол ондай мүмкіндік ойламаймын мен ойым бойынша ол невозможно. Хотя бы там 50% олай болса ол мүмкін болуы мүмкін еді. А так Нұрлы жер бағдарламасы аясында іске асып жатқан жастарға сатып алу құқығынсыз үйлестірілетін баспаналар 5 жылға дейін беріледі. Үйден үмітті 29 жасқа дейінгі азаматқа қойылатын талаптың бірі осы Шымкент қаласында соңғы 2 жылда тіркеуде болуы шарт. Былтыр 101 мың теңге айлық алатын жастың баспаналы болуға мүмкіндігі болса, биыл жалақы 40 айлық есептік көрсеткіш, яғни 116 680 теңге болуы керек. Биыл берілетін 300 пәтердің 195-і бір бөлмелі болса, қалған 105-і екі бөлмелі пәтер. Олар Асар 2, Тұран және Жаңа Тұрлан шағын аудандарында орналасқан. Сондай-ақ басқарма өкілі биыл жастарға берілетін пәтердің санының не үшін азайғанын айтып өтті. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша кемінде жылына 900 пәтерден деп Қазақстан Республикасы Президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы болған. 2020 жылы біз ол тапсырманың орнына 904 пәтер бердік. Алайда биыл пандемияға байланысты, республикалық бюджетті қысқаруына байланысты 300 пәтер белгіленді де, 300 пәтерді біздер тарқатып жатырмыз. Келесі 2022-де біздер енді өтінім беріп жатырмыз 900 пәтерге тағы да сатып алуға. Егер оны республикалық бюджет, республикалық комиссия қолдайтын болса, 900 пәтерді 2022-де тағы да үйлестіретін боламыз. Данияр Жантілеу 2019 жылы желтоқсанда сатып алу құқығынсыз баспанаға арнап құжат тапсырыпты. Ол өзі тұрып жатқан пәтердің коммуналдық шығындары да аса қымбат емес дейді. Айтпақшы, жаңа қоныс болған соң ба, мұндағы көп қабатты үйлер әлі күнге дейін көгілдір отынмен қамтылмапты. Мұндағы тұрғындар биылғы қыстан аман шыққандарын айтуда. Барлығы дерлік электрлі пеш қолданыпты. Қуанғанбыз алдында алған кезде ыңғайлы, бірақ газ болмай тұрған жаман болып тұр да уже. Бір жыл болды газсыз, светке үлкен ақша келеді. Газ жоқ, кішкентай әлділерімізді шоғылдырамаймыз. Арестон алу керек дейді. Жоқ, барына шүкір, бірақ газ болса жүді әдемі болатын еді. Өйткені басында бізге айт, бұны үйді берген кезде айтқан газ, су, свет барлығы болады деп. Ал басында көшіп келген кезде не су жоқ еді, не свет жоқ еді. Қазір бар ма енді свет? Қазір су мен свет бар, бірақ газ жоқ. Иә, акиматқа да бардық, барлығымыз жиналып, кейін газге де бардық, Қазтрансгазға. А коммунальный услуга қанша төлейсіздер? Кейбіреулер 22 мың төлейді светке. Мен 18 мың. Егер баспаналы болам десеңіз, үкіметтің қойып отырған талаптарына сай болуыңыз қажет. Айлық табысыңыз, отбасылық жағдайыңыз барлығы шартта көрсетілгендей мүмкіндіктерге ие болса, қоныс тойын атап өтетін күніңіз жақын. Менің бүгінгі базар назардағы айтпағым осы болды. Келесі санда кездескенше аман саулықта жүздесейік.